Все слышно, нас видно? Здравствуйте, да, слышно и видно. Здравствуйте. Угу. Сәлеметсіздер ме, құрметті қоғамдық тыңдаулар қатысушылары. Мен Қалиасқарова Данамын. Атым Legal College Concept жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің экологы боламын. Ережелер бойынша қоғамдық тыңдаулар басталуына алдында біз қатысушыларды тіркеу керекпіз. Тіркеліп қойдық. Және ережелердің 21-ші тармағына сәйкес қоғамдық тыңдаулар осы ұйымның әкімшілігінен өкілінің төрағалық етушісімен өткізілу керек. Және аудио видео жазба жүргізіліп жатқанын сіздерге хабарлаймын. Zoom конференциясы өткізілді. Сөзді Жарма ауданы Қаратөбе ауылдық округінің әкіміне Тояқбаев Мерболат Капылычқа береміз. Рахмет. Қайырлы күн, құрметті қоғамдық тыңдауға қатысушылар. Экологиялық заңнаманың талаптарына сәйкес қоғамдық тыңдаулар іске асырылу қоршаған ортаға және азаматтардың денсаулығына тікелей әсер етуі мүмкін жобалар бойынша өткізіледі. Енді бүгін біз жаңа айтып кеткендей Абай облысы орналасқан Белая Горка және Родниковый участоктерінде Родниковый кен орнында құрамында алтыны бар кендерді өндіру жөніндегі тау кен жұмыстарын жоспарына ықтимал әсерлер туралы есеп бойынша қоғамдық тыңдауларды өткіземіз. Қоғамдық тыңдаулар өткізу қағидаларына сәйкес қоғамдық тыңдаулардың қатысушылар арасында көпшілік дауыспен сайлау және регламентті бекіту қажет. Енді Legal Ecology Concept жауапкершілігінің экологы Қалиасқарова Дананы қоғамдық тыңдау қатысушы ретінде кандидатурасын ұсынамын. Дауыс беруді сұраймын. Қолдаймын. Бәркесі. Кім қарсы, кім қалыс қалды? Бір ауыздан қолданды. Әрі қарай бүгінгі тыңдау регламентін бекіту ұсынады. Бірінші, жоспарланған қызмет туралы баяндама 10 минут, жоба бойынша сұрақ ұсыныстар мен ескертулер 10 минут, қоғамдық тыңдаулардың қорытындысы 5 минут. Регламентке дауыс беруді сұраймыз. Кім қолдайды? Кім қарсы? Қалыс қалды. Бір ауыздан қабылданды. Енді сізге сөз береміз. Абай облысында орналасқан Белая Горка және Родниково учаскелері бар Родниковая кен орнында құрамында алтыны бар кендерді өндіру жөніндегі тау кен жұмыстарының жоспарына ықтимал әсерлер туралы есеп бойынша баяндама. Белая Горка және Родниковая учаскесі Абай облысында Жарма кенті Көкпекті ауданының шекарасында орналасқан. Тау кен жұмыстарының жоспарында Белая Горка және Родниково учаскелерінің тотыққан құрамында алтыны бар кендерін ашық тәсілімен өндіру көзделеді. Тау кен жұмыстарының жоспарында карьер контурында бекітілген баланстық қорларды құрамында алтыны бар тотыққан кендерді бекітілген кондицияларға сәйкес мөлшерінде пысықтау көзделген. Учаскелері игеру Родниково учаскесі бойынша орташа тереңдіктегі карьермен 50 метр, Белая Горка учаскесі бойынша 40 метр жүзеге асырылады. Құрамында жобалық шешімдерді іске асыру кезінде аумақтық санитарлық эпидемиологиялық жай күйінің және жергілікті халықтық әлеуметтік экономикалық өмір сүру жағдайларының нашарлау қаупі. Кен орнын игеру байланысты аумақтық санитариялық эпидемиологиялық жай күйінің нашарлауы болжанбайды. Өйткені бұл жұмыстар санитариялық эпидемиологиялық жай күйге әсер ететін уландырғыш радиоактивті және басқа заттарды пайдаланумен байланысты емес. Объектіні пайдалану өңірлік аумақтық табиғат пайдалануға және аумақтық санитарлық эпидемиологиялық жай күйіне теріс әсер етпейді. Іске асырылатын объект адамдардың өмірі мен денсаулығына қауіп төндірмейді, өйткені ол елді мекендерден едәуір қашықтықта орналасқан. Өсімдіктер мен жануарлар әлеміне әсерін бағалау. Жоспарланған қызметтің өсімдік жамылғысына әсер ету аймағы сапалы бағалауда жергілікті және жобалаудың шекарасынан тыс емес деп болжанады. Өндірістік объектінің жұмысын өндірістік алаңдар шегінде жүргізу жоспарлануда. Пайдалану мен табиғатты қорғау заңнамасының барлық ережелерін сақтай отырып, жануарлар әлеміне елеулі теріс әсер ету және гендік қордық өзгеруі болмайды. Әсер ең аз деп бағаланады. Объектінің әсер ету аймағындағы топырақ жамылғысының күтелетін әсердің сипатамасы.
объектілерді орналастыру аумағы құрылыс салудан және жасыл желектерден бос. Объектілерді орналастыру үшін қосымша алаңдар талап етілмейді. Кәсіпорынның барлық алаңдары тау-кен бөлімшілік арасында орналасқан. Жер ресурстарына теріс әсерді азайту жұмыс учаскесінен санитарлық гигиеналық жағдайлар жақсарту және жер ресурстарын сақтау мақсатында карьерді қазу кезінде сондай ақ аршу жұмыстары үйінділерінің пайда болу алаңында және өнеркәсіп алаңына құнарлы қабатты оның толық қуатына алу жүргізілетін болады. Су ресурстарына қажеттілік объектінің судың сапасы мен санына әсерін бағалау олардың ластануы мен сарқылу ықтималдығы. Кәсіпорында су ағындары карьерлік сулардың жер асты және жер үсті суларына төгілуі мен ағызылуы әсеріне жер үсті су айдындарының деңгейлі режимде тұрақты мониторинг жүргізіледі. Жер үсті суларының сапасына бақылау жүргізіледі. Іргелес биік аумақта атмосфералық жауын шашын есебінен пайда болатын жер бедерінен тасқын сулардың түсуін болдырмау үшін карьерлерден су бұру арықтары жабдықталады. Өнеркәсіптік алаңда шұңқыры бар дәретхана жабдықталады. Септиктен жинақталған шаруашылық тұрмыстық ағындар мен қызылған шұңқырдан шыққан нәжіс қалдықтары аудандық СЭС пен шарт бойынша бөлінген орындарға ассенизациялық машинамен мезгіл-мезгіл шығарылатын болады. Қалдықтардың түзілу түрлері мен көлемі, қалдықтардың жиналуы және оларды көмудің шекті мөлшері. Кәсіпорынның өндірістік қызметі кезінде пайда болатын барлық қалдықтар ұйымдасқан түрде орналастырылады, яғни реттеледі. Қалдықтарды уақытша сақтау санитарлық ережелердің талаптарына сәйкес құрастырылады. Қазақстан Республикасының экологиялық кодексінің 320-20 бабына сондай ақ қалдықтарды жинақтау лимиттерін және қалдықтарды көму лимиттерін есептеу әдістемесіне сәйкес қалдықтарды жинақтау орындары қалдықтарды жинау күніне дейін 6 айдан аспайтын мерзімге немесе осы қалдықтар мынандай операцияларға ұшырайтын объектіге дербес әкетуге арналған қалпына келтіру немесе жою. Қалдықтарды шығарумен айналысатын мамандырған ұйымдармен шарттар уақытылы жасалатын болады. Әкету жинақталуына қарай жүзеге асырылады. Бұл қалдықтардың заңнамада белгіленген мерзімнен артық жиналуы болдырмайды. Атмосфераға ластаушы заттар шығарындыларының шекті санын ластану көздері мен ауқымын негіздеу. Тау-кен жұмыстарын жүргізу технологиясы мен пайдаланатын жабдық ауа ортасына шаң түзілу және газ тәріздес заттар шығарындылары түрінде әсер етеді. Жобаланатын объектіде атмосфераға зиянды заттар шығарындыларының жалпы саны 33, оның ішінде ұйымдастырылмаған 21, ұйымдастырылған 12. Атмосфераны зиянды заттар мен ластанудан қорғау үшін ауадағы ластаушы қоспалардың концентрациясын шекті рұқсат етілген концентрацияға дейін төмендеуге бағытталған ауа қорғау іс-шаралары жүргізілуі қажет. Ықтимал жылу, электромагниттік шу және басқа әсер түрлерін және олардың салдарын бағалау. Кәсіпорындағы шудың негізгі көздері тау-кен жабдықтары, бульдозерлі тракторлар, көлік құралдарының жұмысы және тағы басқа. Шу әсерін есептеу нәтижесі дыбыс қысымының деңгейін қалыпты шектерде көрсетеді. Жүргізілетін есептеулер перспективаны ескере отырып, кен орны объектілерінің қызметіне байланысты шу халықтың денсаулығына теріс әсер етпейтінін көрсетеді. Әлеуметтік экономикалық ортаға әсерді бағалау. Жобалатын объектінің өңірдің әлеуметтік саласына әсерін талдау ауданның қолданыстағы инфрақұрылымына теріс жүктеменің ұлғаюы болмайтынын көрсетеді. Өндіруге байланысты жұмыстар бірқатар жұмыс орындарын құруға әкеледі. Осылайша жоспарланған жұмыстардың жүргізу өңір халқының әлеуметтік тұрмыстық инфрақұрылымына қажетсіз жүктеме туғызбайды. Сонымен қатар жұмыс күші мен тұрмыстық қызметтерге сұраныстың белгілі бір өсуі жергілікті халықтың жұмыспен қамтылуы мен артуына оң әсер ескертулер түсті. Ескертулер бүгін түсті, соны сол себептен олар қазақстанге аударылмаған орыс тілінде оқысам қатысып жоқ қой. Замечание, поступившее от РГУ департамент санитарно-эпидемиологического контроля области Абай, комитета санитарно-эпидемиологического контроля Министерства здравоохранения Республики Казахстан и департамента экологии по области Абай. В проекте отчета воздействия увеличены объемы ожидаемых отходов. Приведено в соответствии. В проекте отчета о воздействии не указывается информация об образовании и утилизации отходов. Таких отходов
как промывная вода, отработанные кучи вещества, чем шламы и шлаки продуктивных растворах образовываться не будут, так как проект предусмотрена система оборотного использования продуктов. Не учтена забалансованная руда в качестве отхода. Проектом не предусмотрена добыча забалансованных руд. Не учтены отходы активированного угля, используемого в процессе сорбации. Активированный уголь использован в процессе сорбции, подлежит регенерации и используется повторно в сорбционных колоннах. В проекте отчета о воздействии не рассчитаны и не указаны эмиссии загрязняющих веществ в атмосферу от использованных реагентов. При расчете выброса загрязняющих веществ в атмосферу были учтены такие источники, как отделение приготовления рабочего раствора, отделение сорбции, реагентное отделение лаборатории, отделение приготовления раствора щелочи, электролизное, на которых идет применение реагентов соляной кислоты, цианида, гидроксида натрия. Не предусмотрена очистка сточной воды из пруда, накопителя, предусмотрена для использования в дальнейшем на предприятии. Необходимая степень очистки карьерной воды от взвешенных частиц достигается путем отстоя в пруде испарителя для карьерных вод. Не дается описание текущего состояния намечаемой деятельности. При подаче заявления на намечаемую деятельность предприятием было представлено описание текущего состояния намечаемой деятельности. Проект отчета воздействия оформляется в соответствии со статьей 72 Кодекса и приложением 2 к инструкции организации проведения экологической оценки. Приведено в соответствие. Необходимо исключить риск нахождения объекта на местах расположения исторических архитектурных памятников особо охраняемых природных территорий. Ранее на предприятии проводились работы по исследованию территории. В результате был составлен акт определения земельных, на основании которого следует, что участок находится за пределами особо охраняемых природных территорий. В проекте отчета необходимо указать возможные варианты осуществления намечаемой деятельности с учетом ее особенностей и возможного воздействия на окружающую среду. Основание выбранного варианта считается намечаемой деятельностью, приведено в разделе 1.6. Горно-геологические условия являются благоприятными для открытой разработки месторождений. Необходимо произвести расчеты расстояния разлета кусков породы при осуществлении взрывных работ с указанием их на ситуационной карте. Приведено в соответствие. Необходимо установить предварительно санитарной защиты зоны для намечаемой деятельности. В соответствии на основании расчетов рисовано, что превышение выброса загрязняющих веществ на границе СССР не предусматривается. Необходимо осуществлять производственный контроль уровня загрязнения атмосферы при штатной работе оборудования и на период НМУ. При получении экологического разрешения на воздействие будет разработана программа производственного экологического контроля, на основании которой предусматривается мониторинг атмосферного воздуха, мониторинг подземных поверхностных вод, мониторинг почв, инструментальный контроль. Необходимо проведение послепроектного анализа в процессе реализации намечаемой деятельности с выполнением оценки возможных существенных воздействий. Процедура проведения послепроектного приведена в разделе 6.1. Необходимо предусмотреть увеличение количества гидронаблюдательных скважин. Предусмотрены дополнительные скважины. В целях снижения выброса загрязняющих веществ в атмосферу необходимо предусмотреть мероприятия по пулеподавлению. В отчете предусмотрены будут работы по пулеподавлению. Согласно пункту 88 правил обеспечения промышленной безопасности для опасных химических отраслей промышленных мест и вентиляционных труб, систему, удаляющую вредные вещества первого и второго класса опасности, должно быть сблокировано спусковым устройством технологического оборудования. Требование предусмотрено. На случай порыва кислоты и кислой воды через сальники центра бежных насосов под сальниками становятся поддоны или лотки с отводами. Выполнение коррозионно-стойных материалов. Требования предусмотрены. Должны предусматривать и осуществляться мероприятия, обеспечивающие защиту лесов от эффективного воздействия на них сточных вод. Ранее на предприятии проводились работы по своей территории. В результате был составлен акт определения земельной ширины, на основании которой следует, что участок находится за пределами особо охраняемой территории. В контурах месторождения участков подземных, которые используются или могут быть использованы для питьевого водоснабжения, запрещается проведение операций по недропользованию. Проект направлен на согласование бассейновую инспекцию. В случае забора воды из поверхностных вод или подземных вод объектов, а также осуществления сброса сточных вод, необходимо оформить разрешение на специальное водопользование. Перед началом работ будет оформлено разрешение на спецводопользование. Не указана информация относительно наличия или отсутствия ближайшего месторождения подземных вод. Направлен запрос в остав Казнедра. Необходимо предусмотреть другие источники водоснабжения для технических нужд. Обеспечение горных работ технической водой для полива технологических дорог, рабочих площадок и орошения горной массы, а также для площадки кучного выщелачивания производится за счет карьерных вод. В целях предотвращения попадания биологических в подземные воды необходимо предусмотреть и использовать биотуалеты. На промплощадке карьера будет
будет оборудован туалет с подогревом для защиты грунтовых вод, загребная яма, оборудована противофильтрационным краном, накоплено хозяйственные бытовые стоки из септика, будут периодически возиться сессионные машины, отведенные места по договору района СС. Необходимо указать, какие организации будут привлечены к работам по утилизации отходов и номер лицензии. Лицензии приложена отработанная руда, размещение на ПКВ, которое образуется геомембраной и водоотводными каналами. Необходимо рассмотреть вопрос по размещению вскрышных пород по внутренним отвалам и дальнейшего их использования по валованию карьеров. Предприятием планируется работа при добыче переработки окисленных руд, также ниже залегаются сульфидные руды. По периметру отвалов отходов горнодобывающего производства необходимо предпринять обвалование с целью отвода атмосферных и талых вод. Обвалование учтено. Необходимо провести работу по рекультивации, соблюдая их этапность. Вся информация о методах и способах проведения работы по ликвидации последствий развод места наблюдения рассмотрены планы ликвидации. Необходимо включить заслужение отвалов ПСП, подвергнутый раздельному сбору на дальнейших этапах управления отходами. На предприятии предусмотрен раздельный сбор отходов и производство и потребления. Согласно кодексу полигонов и ТБО, должны быть оборудованы системы для сбора отведения нитрата и свалочного газа. Организация полигонов ТБО на место отведения не предусмотрена. Обалование положения по проектированию приема на полигон при необходимости размещения участка захоронения отходов на территории с высоким углом тылых пар необходимо выполнить. Вот необходимо выполнить дренаж с отводом воды в контрольно-регулирующие пруды дренажных вод. А на предприятии отсутствует полигон токсичных отходов. Захоронение водорастворяемых отводов проходит в котлованах, постоянных контейнерах или баллонах с толщиной стенки не менее 10 мм с двойным контролером на герметичность и до и после их заполнения, который размещают в бетонном коробе. На предприятии отсутствует также не предусмотрен работ по захоронению водорастворимых отходов. Согласно СанПин, полигон размещает на участках, где подземные воды залегают на глубине более 20 метров и перекрыты малонепроницаемыми породами с коэффициентом фильтрации не более 10 метров в сутки. Основу для полигона размещают не менее 4 метров от наивысшего основного состояния уровня подземного и стенки устраивают гидроизоляцией. Отработана руда размещения на ПКВ, которое оборудуется геомембраной и водоотводными каналами. Указать способы и меры по восстановлению ООС на суды в случае прекращения начальной деятельности представлены в разделе 6 приотчета. Необходимо создание ликвидационного фонда, созданного для рекультивации нарушенных земель и мониторинга воздействия на окружающую среду после отработки. Ликвидационный фонд не предусмотрен обеспечение лицензионных обязательств. Недавно описание предусмотрено для периода эксплуатации объекта мер по предотвращению, сокращению, смягчению, выявлению существенных воздействий на нечаемую деятельность на компоненты окружающей среды. Мероприятия по предотвращению, сокращению, смягчению, выявлению существенных воздействий на нечаемую деятельность на компоненты окружающей среды представлены в разделе 5 отчета. Предусмотреть мероприятия по посадке зеленых насаждений согласно требованиям приложения 3 кодекса. Мероприятия по озеленению предусмотрены в разделе 5.7 отчета. Необходимо указать информацию об определении вероятности возникновения аварии и опасных природных явлений. Рекомендации по предупреждению аварийной ситуации и ликвидации их последствий представлены в разделе 5.8 отчета. Замечания все отработаны. Осы план бойынша сұрақтарыңыз бар ма, талқылауға көшейік. Сұрақтар жоқ қой, иә? Даже того мне смешно сказать. Собственно, специальный Адам Бульнер, который будет работать с вами, сколько-то именно по рабочим местам, по каким-то контрактам, например, продукты покупать. Он специально Адам,
по работе с акиматами, с местными семьями, с мусхалами. Руки без дорогих констран. Сок, да, последний, да. Сок, сам сослабакайся под усердцем, да без вода. Сердце, да, сок, да, без вода. Он же вам говорит, странно, потому что был бизнес на дому, джон картас на крыльях полгода, да, боялся. Он уже в лаком нравится, но они то учат его тратить. Сумеки, кирисы сурак, он был на цианиктин звон, даже атушила, даже уже сейчас есть перепрыгаться. Бұл добыча болғаннан кейін, бұл ана барлау жұмысы емес, бұл добыча кезінде, значит, уже промышленный масштаб дейді ғой, уже жұмыс істегеннен кейін, енді оны вышала чейін дейді ғой, ана рудан ішіне оны алып шығу үшін алтынды сіздер цианид қолданасыздар ғой, иә? Біз цианид қолданамыз, но негізінде қазір рассматривается, бұл цианидті азайту үшін оны китайский порошки пейс, бұлды заводарки дейміз. Нейтрализовать ететін ба? Да, да. Но цианид қолдану кезде жерге бронх жайылады. Геомембрана специальный. Жерге өтпейді. Иә, сол жерге почталық кетпей, суға кетпесі. Геомембрана ол жаңағы оқыды ғой. Оқыған кезде содан кейін жаңа біз көрдік мына озеленение, содан кейін тоғай орнату деген ол түгелмен. Ол жағын қатты мен қысып жатырмын. Одан кейін ана сіздер оны мына добыча дейді ғой, добыча мынау өндіру жұмысы қанша жыл қалып отырсыздар? Сегіз жыл. Сегіз жыл, иә. Запас болса сегіз жыл, запас болмаса бес жыл. Сол алынғанша, иә. Бұл деген біткеннен кейін түгел болғанда рекультивация елесіздерде жолда рекультивация болады. Барлық ликвидациямыздан біз этрамыздың өзімізге қандай бір көмек келді гүлмира жақыпұлына бас кезінде келгенде көп көмек көрсеттіңіз оны біз газетке де шығардық чаттарға да көрсеттік кейін кезде ол енді что то сирек болып кетті енді мүмкін сіздер жұмыстарыңыз тоқтап тұр қалай екен енді біз бүгінгі күні добыча болғаннан кейін мысалы бізде енді өзімізде потребностьтер сондай көп емес мысалы міне қазір айтамыз ғой аз қамтылған адамдарға біз енді мына айтады ғой басылымдар дейді ғой газетке жазылғанға өте көп сумма емес сондайға көмектессеңіз иә вот енді ол пределом где то 150 наверное тысяч сомға потому что біз енді мектептер бізде бар мына фаб басқа мына әкімшілік солар түгел біз жазыламыз бар бізде қара халық деп айтамыз ғой вот солардың жағдайлары жоқ там 2,5 мың теңге бір газетке например жарты жылға соларға демеу жасасаңыз біз енді персонально өзімізде тізім бар әкімшілікте соларға сіздердің аттарынан оны да жариялап көрсетеміз и одан бөлек енді техника келгеннен кейін бұл барлау емес добыча деген бір кран одан бөлек экскаватор самосвалдар керек болған кезде бізге қолдау көрсетсеңіздер жақсы болар еді көп етпейміз біз ондай жоқпыз иә мектепке келген кезде сондай бір керек болған жағдайда иә түгел көмек өте жақсы міне сиси компания мына абай технология компания дейді мына жаңағы казнаспроект группа қолдау көрсетіп жатыр иә просто мен оны айтып отырмын мына атқарушы билік болғаннан кейін сондай бір ұсыныстарды енді қалай деп атаймыз енді Абай, онда қорытындайық қоғамдық тыңдауларды. Абай облысында орналасқан Белая горка және Родниково учаскелерінің Родниково кен орны құрамындағы алтыны бар кендерді өндіру жөнінде тау-кен жұмыстарының жоспарына ықтимал әсерлер туралы есепті кім қабылдайды? Қолдаңыз көтеріп дауыс бере саласыз ба? Аха. Кім қарсы? Кім қалыс қалды? Аха. Онда қоғамдық тыңдаулар өткізілді деп санаймыз. Дәлеліңізге рахмет. Аха.
Все болды. Мемлекет Республика Беларусь.